2-ші қыркүйек күні мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауын жариялады. Ел өміріндегі өзекті тақырыптарды арқау еткен жолдаудағы тақырыптар қоғам белсенділердің жан-жақты талқылауына түсті. Әсіресе атом электр станциясын салу, жұмысшы мамандықтарына көңіл бөлу, жасанды интеллект, ел экономикасының өркендеуіне бағытталған жұмыстар мен әлеуметтік әмиян бағыттары талқыланды. Мемлекет басшысы жолдауда өзекті деген тақырыптарға назар аударды. Президент жұмысшы мамандықтарға да тоқталды. Қоғамдағы жұмысшы мамандықтарына деген құрмет пен сұранысты арттыруға жеттігін айтты. Жұмысшы мамандықтарсыз экономиканы дамыту мүмкін емес. Олардың құқығын қорғауда, еңбек ақысын арттыруда көңіл бөлу керек. Сонымен қоса тағы да бір басшылық қалатын жайт, өндіріс саласындағы кадрлардың тапшылығын жоюды тапсырған болатын. Жыл сайын үлкен үмітпен күтетін ел президентінің жолдауы әрбір осы еліміздің азаматының көкейінде назарында деп айтуға болады. Енді биылғы жылы мемлекет басшысы өз жолдауында еліміздің болашақ дамуы мен ертеңгі күнін толық айқындап берді деп ойлаймын. Өйткені мемлекет басшысы осы Қазақстан халқына жолдауында мына кәсіби білім беру жүйесін реформалаудың маңызды екендігін мәлімдеп, осы келесі 2025 жылды жұмысшы мамандықтары жылы деп жариялады. Ол осы жариялау да бекерден бекер емес. Өйткені президенттің айтуынша адал әрі табанды еңбек еткен әрбір адам біздің елімізде өте құрметті, абыройлы, сыйлы болуы керек. Бізде жұмыстың жаманы жоқ дейді. Кез келген еңбек қадірлі. Ең бастысы, әркім өз жұмысын жауапкершілікпен терең сезініп, өз міндетін сапалы атқару керек. Жыл сайын үлкен үмітпен күтетін ел президентінің жолдауы халықтың зор қолдауына ие болды. Әсіресе әділетті қоғам құруда білікті мамандарды даярлау кезек күттірмейтін іс екендігі айқындалды. Мемлекет басшысының жолдауы еліміздің дамуы мен ертеңгі күнге бет бұрысын айқындап берді. Білім саласында орта білімді дамыту, жоғарғы білімді дамыту, білім саласын интернационализациялау. Ол дегеніміз мына білім жүйесінде қазақстандық кеңістіктен шығып, мына әлемдегі болып жатқан технологиялық процестерді өндіріске енгізу, соларды идеяларын алу. Ол тек қана экономика, өндіріс саласы, технология саласы емес, сонымен бірге мына рухани саланы да жетілдіру. Қоғамымызда маңызды рухани құндылықтарымыз мемлекеттігіміздің, осы Қазақстанның жаңағы Қазақстанның осы күнге шейін қалыптасқан құндылықтарының барлығын азаматтар өзінің бойына сіңіру керек, білім жүйесі арқылы және соны жүзеге асыру керек деп ойлаймын. Ол әдеттегідей халықтың әл-ауқатын жақсартуға арналған біршама басым бағыттардан тұрды. Президентіміздің осы жылғы жолдауы, ол мемлекетіміздің әлеуметтік экономикалық даму жолындағы үлкен серпіліс әкелетін құжаттардың бірі болып табылады. Жеке кәсіпкерлік нысандарға одан кейінгі берілетін жеңілдіктер, сонымен қоса келесі жылғы қабылданатын салық, жаңадан қабылданатын салық кодексі бар. Оның барлығын біздің мемлекетіміздің, яғни осы 30 жыл көлемінде атқарған жұмыстарының бір қорытындысы ретінде. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қазақстан цифрландыру саласында қол жеткізген жетістіктерін еселей түсуге тиіс деп айтты. Бұл үкіметтің басты міндетінің бірі. Парламент депутаттарын осы жұмысқа атсалысуға шақырамын. Келесі жылы Астанада жасанды интеллект ұлттық орталығын іске қосу керек, деді. Мемлекет басшысы орталықтың оқушылары, студенттері, ғалымдары және кәсіпкерлері үшін әрдайым ашық болатындығын айтты. Жасанды интеллект. Қазір заманда Қазақстанда бүкіл әлемде өте қатты талқылауда бұл сала. Бұл салаға арнайы мамандар дайындалып жатыр. Енді осыған байланысты да қазіргі кеңесшінің айтуынша бізде арнайы ұлттық орталық құрылады. Осы жасанды интеллектке байланысты. Яғни бұл бағытта да жұмыста білім саласында болсын, экономика саласында болсын тереңдейді деген сөз. Жолда осылайша жаңа әлеуметтік мазмұнға ие. Мемлекет басшысының халықтың әлеуметтік
осал топтарындағы азаматтарға арналған жобасын іске асыру бойынша тапсырмасы мемлекетіміздің қандай жағдай болса да азаматтарымыздың әлеуметтік-экономикалық тұрғыда толық қанды қолдау көрсетуге дайын екендігін білдіреді. Осы ретте Алаштың білім ордасында оқытушылар мен белсенді студенттердің қатысуымен Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың биылғы жолдауы талқыланды. Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледждің директоры Шағангүл Жанаева мемлекет басшысының жолдауын Астанада тыңдаған. Абай облысынан шақырылған 4 делегаттың бірі. Жолдауда қоғамның сан салалы мынау бағыттарындағы түйткілді мәселелер, кемшін тұстар, заңнамалық құқық сұрағының нақтыланып жетпей жатқан жағдайлар, осылардың бәрі түпкілікті түйгілі нақты айтылып үкіметке тапсырмалар берілді. Жолдаудың білім сапасын көтеруге бағытталған тұсы студенттерді қуантты. Сапалы біліммен ғана алға дамуға болатындығын жастар жақсы түсінеді. Мұхтар Әуезовтің сөзі бар, халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін ол білім. Сол үшін мемлекет басшысы көптеген мектептер салуды және де мектептердің әл-ауқатын әлеуметтік жағынан, техникалық жағынан, материалдық жағынан, кадрлық жағынан көптеген өзгерістер болу керек екен және олардың жаңартылуы керек екені туралы көптеген идеялар ұсынды. Мен бұл үшін өте қатты қуанамын. Бұл мемлекеттің білім сапасын көтереді. Жүздесу соңында оқу ордасының директоры мен жолдауды талқылаған оқытушылар мен белсенді студенттер өздерінің түйген ойларымен бөлісіп пікір алмасты. Сонымен қатар президент көптің көңілін көпте еткен көптеген мәселелерге жеке-жеке тоқталып, шешу жолдарын ұсынды. Елімізде әлеуметтік дамуында ел тұрғындарының табысы мен жұмыс орындарының сақталуы, халқымыздың денсаулығы мен өмірін сақтау жолындағы басқа да жұмыстарға жіті назар аудару керектігін қадап айтқан президент жолдауы халық арасында кейін қолдау табуда. Президент үкіметке нақты тапсырмалар берді. Қазақстан халқына жолдауында мемлекет басшысы мемлекет қаржысын тұрақтылығын қамтамасыз етудің бірден бір жолы көрпеге қарай көсілу. Сондықтан бюджет қаражатын стратегиялық маңызы жоқ аса шұғыл емес шаруаларға оңды-солды шашуды доғару керек деді. Қазақстанның экономикалық өсіміне ерекше назар аударды. Экономикаға ерекше көңіл бөлініп жатыр. Себебі қоғамның кез келген саласы қазіргі нарықтық жағдайда экономикамен өте тығыз байланыста дамып отыр. Сол әсіресе жаңағы түрлі дәрежедегі аудан, облыс, жаңа қала әкімдерінің инвестиция тарту мәселесіне де ерекше көңіл бөлініп жатыр. Ол тек қана сол бір ауыл шаруашылығына ғана емес, сол аудан, облыс көлеміндегі басқа инфрақұрылымды дамытуға, инвестиция тартуға әкімдердің жаңағы белсенді болуына шақырды мемлекет басшысының өзі. Бюджет аралық қарым-қатынасты ретке келтіру қажет. Шағын және орта бизнестен түсетін салықты аймақтардың өзіне қалдыру дұрыс әрі уақытылы қабылданған шешім болмақ. Бұл қадам кәсіпкерлердің дамуына едәуір серпін берді. Сонымен қатар әкімдердің дербестігін арттырады. Алайда кейбір әкімдер қосымша кіріс көзіне ие болған соң, оны елге пайдасыз іске шашып, тиімсіздікке жұмсайтын болды. Аса маңызды емес міндеттер мен жобаларға қаржы бөле бастады. Үкімет бюджет тапшылығының орнын толықтырып, қаржы көзін табу үшін тиімді компенсациялық тәсілдерді ойластыруға жеттеді Қасым-Жомарт Тоқаев. Бұл президенттің жолдауы мемлекетіміздің әлеуметтік-экономикалық саясатының негізгі бағыттарын айқындауға бағытталды. Жолдауда қандай маңызды жайттар қозғалды? Біріншіден, президент ақша несие жүйесіндегі теңгерімсіздікті жою туралы тапсырма берді. Мемлекет басшысы соңғы жылдары кәсіпкерлер мен бюджеттік ұйымдардың қызметінен бюджетке түсімнің жеткіліксіздігі байқалды деді. Осыған байланысты ол банк жүйесіне өзгеріс енгізді, тіпті жаңа заң қабылдауды ұсынды.
Сондай-ақ президент биылғы жылы жолдауда ұлттық құндылықты сақтау, ұлт саулығы, ана мен бала қауіпсіздігін тақырыптарын тереңірек талқылады. Еліміздің өркендеуі ұлттық ерекшелігіміз мен ұлттық құндылықтарымызды сақтау қымбат қазына болуы тиіс екендігін жете түсіну керек. Отбасы мен мемлекеттің қоғамның бірлескен жүйесі әрекетінің нәтижесінде ғана ұлттық құндылықтарды бойына сіңірген кемел тұлға қалыптасады. Осы тәрбие жұмысына байланысты университетте қазіргі енді осы жолдауда айтылған мәселелерді көтере отырып, әртүрлі іс-шаралар өткізетін боламыз, және түрлі кездесулер, жаңағындай студенттердің арасында есірткінің алдын алу, сол сияқты сонымен қатар әртүрлі құмар ойындардың алдын алу жолдарын қарастырып, соған байланысты әртүрлі дәрістер оқылатын болады, және жаңандай кездесулер өткізілетін болады, мемлекеттік құзыретті органдардан шақырып, осы жерде осы шаралар бойынша жұмыстар жүргізетін боламыз. Талқылауда қатысушылар ортақ мақсатқа жету үшін жолдауды іске асыруына, өз үлестерін қосуға дайын екендігін жеткізді. Жылы 6 қазанда Қазақстанда маңызды жалпыұлттық референдум өтеді. Бұл референдумда азаматтар елімізде атом электр станциясын салу бойынша өз пікірлерін білдірмек. Осы орайда Семей қаласындағы жедел медициналық жәрдем ауруханасында және Райымбек Байсетов атындағы Семей қаржы экономикалық колледжінде жолдауды талқылау мақсатында конференция өткізілді. Шараны Семей қаласы ардагерлер кеңесі ұйымдастырды. Жиында ел болашағына қатысты шешім қабылдау кезеңде азаматтардың белсенділік таныту керектігі жеткізілді. Көп түкірсе көл болады деген Семей қаласының ардагер қоғам өз пікірін білдіріп отыр. Медицина саласы қызметкерлері бізді қолдайды деп ойлаймыз. Біз өз кеңесімізде ардагерлермен келісіп, осы жоспарларымызды айтып, сөз қозғап, талқылау жасағанбыз. Семей қаласының ардагерлері жалпы қолдап отыр. Референдумға барамыз. Енді қазақ айтады ғой, қариясы бар үйдің қазынасы бар деп, осы президентіміздің қолдауын бізде қолдаймыз деген мақсатпен жұмыс атқарып жатырмыз. Атом электр станциясын игеру бойынша өзге елдердің тәжірибесіне сүйенсек, оң өзгерістер алып келетіні сөзсіз. Мысалы, Франция мемлекетінің өзінде 58 атомдық электр станциясы жұмыс жасайды. Оларды тыңғылықты зерттеу нәтижесінде электр қуатының тапшылығын алдын алған, дейді Асқар Мақашев. Бұның бәрі халық үшін жасалып отырған нәрсе. Енді өздеріңіз білесіздер, қазір Қазақстан қаншаға сырия бой придаток болып қала бермейді. Қазақстанның өзінің үлкен жалпы Европаға, Америкаға тән жақсы технологиясы болу керек. Қазақстанның научный потенциалы алдыға жылжу керек. Енді қашанғы біздің кочегаркамен, котельнімен немесе тетіспен отыра береміз. Бізде Европаның елдері сықылды жақсы алдыңғы осындай станцияларды, гидроэлектростанция, атомны электростанциялардың бәрін менгеруге біз тиіспіз деп есептейміз. Жалпыұлттық референдумға қатысу, дауыс беру халық үшін үлкен маңызға ие. Өйткені елдердегі шешуші мәселе бойынша қоғамдық пікір айқындалады және азаматтардың саяси процестерге қатысуға мүмкіндік береді. Бұл өз кезегінде елдің экономикалық және экологиялық әлеуетін арттыруға жол ашпақ. Біз өз міндетімізді атқарып, жаңағы 6 қазанда өтетін референдумға қатысу енді әрқайсымыздың міндетіміз деп ойлаймын. Ал ар жағында әр азаматтың, әр осы еліміздің, Қазақстан еліміздің әр азаматтың өзінің ойы өзінде болады, әр адамның өзінің өз пікірі бар. Бірақ дегенмен біз сол дұрыс шешім қабылдап, біліп жатамыз. Сондықтан барлық өздеріңізді, қолдарыңызды, сол барлықтарымызды сол 6 қазанда референдумға шақырамыз. Референдум қоғам арасында қызу талқыланып, қолдау тауып отыр. Бұл референдумда әрбір азаматтың ойы, пікірі назарда. Сондықтан алда өтетін референдум ел ертең үшін маңызды шешім болмақ. Мемлекет басшысының кезекті жолдауында айтылған ой мен басым бағыттар халықты игілікті істің ертеңіне жетелейтіні хақ.